Сәлеметсіздер ме, 11-ші сынып оқушылары? География сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы мен Қазақстандағы сыбайлас жемқорлыққа төзімсіздікті және құқық үстемдігін қолдаймын. Және бүгінгі таңда біз сарамандық жұмыс жасайтын боламыз. Жұмыстың мақсаты халықаралық рейтингте Қазақстанның орнын жоғарылату жөнінде идеяларды ұсыну. Оқушылар, ең алдымен тапсырмаларды істемесінен бұрын жемқорлық туралы бірнеше ақпарат беріп өтсек. Жемқорлық кейде коррупция деп атаймыз. Латынша коррупция сатып алу деп мағынасын білдіреді. Мемлекеттік басқару құрылымдарындағы лауазымдық қызметкерлердің өздеріне тапсырылған қызмет мүмкіндіктерін жеке бастарының пайдасы мен мүддесі үшін пайдалану мақсатында жасаған қоғамға қауіпті қылмыстық әрекеттері. Жемқорлықтың жалпылама белгілері лауазымды адамның өзінің немесе делдал арқылы пара берушінің немесе оның өкілі болған адамның пайдасына жасаған іс-әрекеті үшін ақша, бағалы қағаздар, өзге де мүлік, мүлік құқығы немесе мүлік сипатындағы пайда түрінде пара алу, туыстық, жерлестік, тағы басқа жақындықтарына байланысты қызметкерлерді қабылдау және көтермелеу, сондай-ақ мемлекеттік және қоғамдық мүліктердің тарлан-таражға салу. Мемлекетте жемқорлықтың бер алуы көлеңкелі экономиканың пайда болып, экономикалық өсу қарқынының тежелуін және әлеуметтік саяси шиеленістердің құрт асқынуынан орындырады. Сонымен қатар жоғары лауазымды мемлекеттік қызметкерлерге жаппай жемқорлыққа салынған жағдай құқық қорғау органдары оларды жасаған қылмыстары үшін қылмыстық жауапкершілікке тарта алмайтын жағдай қалыптасады. Мысалға, біз коррупцияға қарсымыз. Бұл қазақ мемлекеттік коррупцияның жолын кескен елдер ішінде 120-шы орыннан 105-ші орынға жайғасқан болатын. Елбасы сыбайлас қылмысқа қарсы күрес форумында мемлекетіміздің экономикалық өсуін және саяси тұрақтылығын қауіп төндіретін күш ол жемқорлық деп баса атап өткен болатын. Осы форумда Нұрсұлтан Назарбаев әрбір тапсырылған ведомствоның басшысы коррупцияның жай-күйіне, індетпен күресуіне жауапты екенін қадап айтқан болатын. Барлық мемлекеттік органдар мен лауазымды адамдар өз құзыреті шегінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жүргізуге міндетті. Мысалға, бізде мына суреттен көріп отырмыз. Пара берсек, жазаланамыз. Пара ақша мен сыйлықтар, пайда және қызмет ұсыну, сауық және басқа шығындарды төлеу деген секілді түрде берілуі мүмкін. Енді пара беру 15 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға жазылады. Яғни осы 15 жылғы мерзімге дейін. Пара, жаңа айтқанымыздай, ақша, пәтерлер, қымбат бұйым, автомобиль, тұрмыстық техника, емдеу, демалысқа жолдамалар, сауықтарды төлеу, жөндеу және құрылыс жұмыстарындағы түрлі ақшалардың жиілігінен тұрады. Қылмыстық жауапкершіліктен негізінен пара беру туралы өз еркімен хабарлағандар, қорқытып алу салдарынан пара бергендер босатылады. Қылмыстық жауапкершіліктің мысалы айттығы осылар босатылады. Яғни біз міндетті түрде пара берген адамды көрсек немесе пара берсек, жаңағы пара бермеуге тырысуымыз қажет, әрі пара берген адамдарды айтуымыз қажет. Яғни бұл қоғамға деген сіздің жақсылығыңыз. Сыбайлас жемқорлықтағы Қазақстан. Сыбайлас жемқорлықты қабылдау индексі 0-ден 100-ге дейінгі бағана бойынша бағаланады. Онда 0 сыбайлас жемқорлықтың ең жоғары деңгейін, ал 100 ең төмен деңгейін білдіреді. Transparency International сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жүргізген дүниежүзілік азаматтық қоғам ұйымы мәліметіне сәйкес 2017 жылы Қазақстан негізінен 180 елінің ішінде 31 балмен 122-ші орынды иеленіп, Әзірбайжан, Молдова, Либерия, Мали, Непал сияқты елдермен бөлісті. 2016 жылы Қазақстан 29 балмен 131-ші орынды иеленді. Яғни төмендегенде қарайтын болсақ, құқық үстемдігінің әлемдік рейтингісінде Қазақстан 2018 жылы 126 елдің ішінде 65-ші орынға ие болды. Рейтинг 2 жылда бір рет World Justice Project халықаралық тәуелсіз ұйыммен жасалады. Қазақстан индексінің Панама 64-ші орын, Беларусь 66-ші орын елдердің арасында болды. Орталық Азия елдері арасында Қазақстан көшбасшы орында. Қырғыз Республикасы 85, Өзбекстан 94-ші орында болды. Тапсырма. Бірінші тапсырма, мен Қазақстандағы сыбайлас жемқорлыққа төзімсіздік және құқық үстемдігін қолдаймын, немесе халықаралық рейтингтерде Қазақстанды анықтайтын сіздердің таңдауларыңыз бойынша тақырыпқа эссе жазыңыздар. Екінші тапсырма, эссе тақырыбын таңдау
орындау кезінде осы рейтинг бойынша халықаралық актілердің, агенттіктердің мәліметтерін пайдалану қажет. Үшінші тапсырма, ESG халықаралық рейтингтерде қазақстанның орнын көтеру жолдары мен идеяларын ұсынасыңдар. Және осы үш тапсырмада көрсетілген негізгі критерийлерді жасап отыра, мен қазақстандағы сыбайлас жемқорлыққа төзімділікті және құқық үстемдігін қолдаймын деген эссе жазамыз, немесе тақырыпты өзгертіп алсаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет, осымен география сабағы аяқталды.